француз химигі Луи Пастердің ғылымның отаны жоқ деген сөзі 21-ші ғасырда да өзектілігін жойған жоқ. Өйткені адамзат баласы өзге елден шыққан ғылыми жаңалықты өзімсініп қолдана береді. Ол түсінікті де. Тек ақылдың арқасында мүмкін болған кез келген мүмкіндіктің тегін түгендесең, қай жақта жасалғаны тайға таңба басқандай тұрады. Кім мықтыда, кім мықтыны дәлелдейтін ғылым білімнің бәйгесінде Қазақстанның алатын орны қайда деп ойға шомасын еріксіз. Біз бәрін түгендеп қайттық. 2021 жылы ғылыми жаңалық ашқан отандастармен жүздестік. Жер басып жүргендердің бәрі жерлес демекші. Қазақстандықтардың бүгін ашқан жаңалықтары болашақты қалай өзгертетінін сұрадық. Бірақ ғылым дегенде көңілге келетін бір дүние бар. Ол салаға бөлінетін қаржының қат екені. Биыл жағдай қалай? Алтын Орда дәуірінің көрнекті өкілі Сайф Сарай біліктінің орны төр деп бұрын жазып кеткен. Бүгін сол сөз жүзеге асты ма, жоқ па? Отандық ғалымдардың жаңалығы мен жағдайын Марина Абдолла апта бойы зерттеді, ендеше көрейік. 2021 жыл қазақ ғылымы үшін жақсылықтың жаршысы іспеттес. Мемлекет басшысы биылғы жолдауында ғылым саласына оңтайлы бірнеше өзгерістер енгізуді тапсырды. Алғашқысы, бұрында олар біздің ғылыми институттардың ғалымдары тек қана жаңағы гранттық немесе бағдарламалық нысаналы қаржыландыру шеңберіндегі конкурстарға тәуелді болса, олардың еңбекақысы осы алдағы жылдан бастап, қаңтар айынан бастап, олар тұрақты түрде базалық қаржыландыру шеңберінде еңбекақы алатын болады. Біздің ғалымдар мемлекеттен ойнатылатын грант шеңберінде зерттеумен айналысады. Биылғы жеңімпаздардың бірі Мақсат Жабағин. Ол ұлттың жанына жақын рулардың шежіресін зерттейді, бірақ том-том жазба жазбайды, адамның қанынан ақпарат алады. Шежіре деректеріне ғылым тұрғыдан көп уақыт бойы ғылыми дерек көз ретінде қарастырылмаған, оларды бір миф, легенда ретінде қарастырған. Кейбір рулар ойдан шығарылған деп айтып жүреді. Бұл қалай жүзеге асады дейсіз ғой? Ғалым бір рудан 500-ге тарта өз еркіммен қан тапсырамын деген азаматты жинайды. Ер адамдардың әкелік игр хромосомасын бір-бірімен салыстырады. Оның қай атасы бір екенін тіпті математикалық есеп арқылы қай ғасырда қай елді мекенде өмір сүргендігі анықталады. Мысалға биыл зерттеу нәтижесінде мына Әлімұлы және Байұлының ортақ арғы генетикалық атасы болғандығын көрсеттік. Ол арғы атаның өмір сүрген уақыты сол 13-14 ғасырларға жатады. Алшындарда кездесетін аталық Y хромосома ол мына Сібір, Монголия жақтан келген. Ал арғындардікі тексергенде солтүстік батыс Иран жақтарда кездескен. Ол да жаңалық болды. Мақсат сияқты 500 ғалым енді жыл сайын әлемнің жетекші ғылыми орталықтарына барып тәжірибе жинақтайды. Бұл президенттің тапсырмасы. Келесі мақтанышымыз Ғалымжан Ғабдірешев. Отандасымыз ойлап тапқан құрылғы биыл Біріккен ұлттар ұйымының ең үздік жобалар тізіміне енді. 300-ден астам ғылыми жаңалықтың ішінен озық деп танылған жобаны толыққанды жүзеге асыруға Франция, Сингапур, Үндістанның ғылыми орталықтары қызығушылық білдіруде. Ғалымжан сағип жандарға арналған ерекше құрылғы ойлап тапқан. Осы құрылғы арқылы көзі нашар адам ара қашықтықты сезіп, жанында тұрған заттың көлемін, пішінін, тіпті материалын анықтай алады. Қандай зат екен ұстамаса да біледі. Біз сынама жасап көрген адамдарымыз қазір тіпті велосипед теуіп жүр. Тағы бір мақтанышымыз Ильяс Мұрбеков. Жыл сайын оқушылар арасында ақшыта өтетін ISF-те еліміздің намысын қорғап, биыл финалист атанды. Жас ғалым сөйлеу қабілетін нашар жандарға бағдарлама ойлап тапқан. Олар енді іс-қимылдарын камераға көрсетсе, бағдарлама бірден оның мәтіндік аудиолық нұсқасын әзірлеп береді. Жағымды жаңалық. Қазақстанда ғылыми бағдарламаларды мемлекеттік қаржыландыру мерзімі 5 жылға ұзартылатын болды. Ғалымдарды қолдау үшін жауапты министрлікте апелляциялық комиссия құрылмақ. Ішкі жалпы өнімнің білім ғылымға бөлінетін, әсіресе ғылымға бөлінетін бөлігін көбейтуіміз керек. Бұны 1%-ға дейін жеткізуіміз керек. Қазіргі күні бұл 0.13 ғана пайыз. Ал енді екінші жағдай, өте проблеманы айтатын, біз қазір
соңғы пандемия кезінде біз шетелдік үлкен зертханаларға баруды сәл тыйылып қалды, уақыт тыйылып қалды. Міне осыны қайта жандандырамыз. Елімізде 22665 ғалым мен зерттеуші бар. Олардың 35% ғылыми дәреже иеленген, 36% 35 жасқа дейінгі азаматтар. Биылғы жылы ел қазынасынан ғылым саласына 82,9 миллиард теңге бөлінген. Ал 2022-2024 жылдары тағы да 528,5 миллиард теңге бөлу қарастырылып отыр. Марина Абдулла, Ермегел Берген, Жасұлан Жақсай, мәселе.